Салам алейкум, меня зовут Дилвар. Мен дата оқу марказида Python курсы бойынша 3 айдан бері тахсил аламан. Мені оқытушым Даулам Бизат Рахимов. Менге Python курсыда, Python-ды өргенішті менге жүді кетті ярдан беріп келеді. Мен Python-ды өргеніш дауымыда базан қиыншылықтарға дүш келдім. Хазыр проектіні башладық, яғни біз хазырда бот яратыпмыз. Ботта мен Translate ботын яраттым, яғни тәржима ботын яраттым. Өзім башқа тілдерді білмесем хам, мені ботым өзбек тілден 8 тілге тәржима қылып береді, 8 тілден өзбек тілге тәржима қылып береді. Оны башқа ботлардың авзалдығы шындаки, о, фақат тәржима сөзіні емес, яғни аудио шәкілді қам шығарып береді. Яғни аудиосына тыңлап, оны өргеніші мүмкін. Ботыны башқаратқа адам, боттан пайдаланатқа адам. Оны аудиосына тыңлап, оны қанаққа талафуз қылынышына қам біліп алушы мүмкін. Мен қазір ботыны қанаққа ішленішіні көрсетіп беремін. Ботының ісімені Translate Bot Translate, ал бот деп номладым. Оны бот 279 деп қыдыртылса шығады, поиск берсе шығады. Онда мәселен өзбек тілді, ингліз тілдіге, яки рус тілге, қазақ тілге, араб тілге, Түркия, Корея ва Қытай тілге тәржіма қылып береді. Мәселен өзбек тілін тәлейміз бе де. Мәселен өзбек инглиш. Онда тәржіма қылышыны істеген мәтініңізіні кіртейін, мархамат деп жазады. Мәселен салон. Салам деп берсе, бізге мана о инглизче салам деп чыгарып берди ва аудио шакылдан чыгарып берди. Аудио шакылына тыңдап, оны талаффузун хам өргөнүшүбүз мүмкүн. Бизге ошо имканиятты хам жаратып берди бул бот. Мен бул бот үчүн шу кодлорду жазып чыкканман. Бул менге бир аз кыйынчылык туудурду, яны аудио шакылга отурушу. Яны аудио шакылда тыңдашы біраз қиыншылықтарға дұш келдім. Бұнда бүгінгі уақыт 2 күнше уақытым кетті, яғни 2-та дәрісті қылған ішім. Дамылам көбірақ ярдам берді. 123 қатар код болыпты, яғни 8 тілге тәржіма қылып береді. Мана мәселен бұл жерде код тәржіма қылынған, тәржіма қылынған дәулетлер жазылған. Бұл кодлар мәселен chet tilini o'rganayotganlarga juda ham foydali. Masalan, ingliz tilini yoki rus tilini yoki xitoy tilini yoki arab tilini o'rganayotganlarga juda ham foydali. Masalan, qozoq tili ham bor. Keyin koreya va xitoy tillari ham bor. Shu tillarni o'rganayotgan odamlar masalan, qandaydir lug'at kitob olib yurish shart emasda. Mana shu botdan foydalanib, o'zini qidiragan so'zini topib olishi mumkin. Shu so'zini o'zbekchasini kiritadi, ya'ni o'zbekcha variantini biladimi? O'zbekchasini kiritadi, uni boshqa tildagi tarjimasini bilib oladi. Yoki boshqa tildagi tarjimasini kiritadi va o'zbek tilidagi tarjimasini bilib olishi mumkin. Shunday qulaylikka ega katta tekstlarni ham tarjima qilib beradi. Masalan, kitob juda ham kitob bo'lmasa, matnni tarjima qilib beradi. Яғни өзбек тілі тәшесеңіз басқа тілге, басқа тілге тәшесеңіз өзбек тіліге тәржіма қылып береді. Кейін оны, мәселен, бұл текст тәшесеңіз де, кейін кеттерақ текст тәшеп тұрып, шыны өзбек тілі тәшеп, ингіліз тіліге тәржіма қылдырсеңіз, ингіліз тілді қанақа жазылышыны, қанақа айтылышыны, барчасыны аудио шәкілді хам қылып береді, хам жазма шәкілді, хам аудио шәкілді. Мен бұл Python дәрісінде шы ботны жасашыны өргендім. Sizlarga bu botimni tavsiya qilaman, ya'ni boshqa davlatlarda tillarni o'rganayotgan bo'lsangiz, sizga bu botimni tavsiya qilaman. Agar bir-ikki kamchiliklari bo'lsa, to'g'irlashga harakat qilaman, yana qo'shimchalar qo'shishga harakat qilaman. Unga 2 kun vaqtim ketdi. Endi Domlamga kattakon rahmat aytaman, Bizat Rahimov, Domlam. Ularga juda katta rahmat aytaman, chunki meni bu botimni yasashda menga juda katta yordam berdida. To'g'ri ko'p savol beraman. Savollarimga javob berib, har doim o'rgatganlar uchun ularga kattakon rahmat aytaman.